Маска тақпасаңыз автобусқа міне алмайсыз. Арнайы құрылған мобильді топтар бірнеше күнден бері жолаушылардың санитарлық талаптарын қатаң бақылап жатыр. Себебі шахардағы эпидахуал күрделі. Бүгін мамандар осыған байланысты Бостандық ауданында қоғамдық көліктердегі жаппай санитарлық ережелердің сақталуын тексерді. Уважаемые пассажиры, маска одеваем в общественном транспорте. Жұмысын дәл осылай бастаған мамандар 20-ға жуы автобусты тоқтатып, жолаушылар тарапынан карантин ережелерінің қаншалықты сақталатынын тексерді. Анықталғандай көбісінде медициналық бетперде бар. Алайда кейбір азаматтар болса да тақпайды. Жауапсыз жүретін мұндай адамдарға жүргізушілер мен бақылаушылар үнемі ескертіп отырамыз дейді. Карантин уақытында біздер жол ақысын тексеруден бөлек бетперде тақпаған адамдарға ауызша ескертуде бере аламыз. Себебі бұл өзіміздің, жолаушылардың денсаулығы үшін. Әрине бетперде тақпайтын адамдар да кездеседі. Пассажирлер бәрі маскамен отырады постоянно. Тақпағандар болса ескертіп отырамыз. Қарсылық танытып атқан ешкім жоқ қазір. Алайда жолаушылардың барлығы ескертулерге толықтай құлақ асады деп тағы айта алмаймыз. Себебі жақында әлеуметтік желілерде жүргізушінің маска тақ деген сөзіне ашуланып, қолынан ойып тұрып тістеп алған мына видео дәлел бола алады. На сегодняшний день қазіргі таңда Алматы қызыл аймақта болғандықтан күн сайын қалалық және аудандық әкімдік өкілдері қоғамдық орындарда рейд жұмыстарын күшейтіп жатыр. Сонымен осы автобустарда санитарлық талаптардың сақталуын үнемі бақылап отырамыз. Сондықтан да қала тұрғындарынан өтінерім үнемі бетперде тағып жүрейік. Тексеріс жұмыстары алда уақытта да жалғаса береді. Қазіргі таңда қалада 148 бағыт бойынша жүретін 2000-ға жуық қоғамдық көлік бар. Барлығы да соңғы аялдамаға жеткен кезде әр рейс сайын дезинфекция жұмыстары жүргізіледі. Мерей Қанапьянов, Ялкун Жанашымжанов, Алматы телеарнасы.